Алматы облысының жағажайларында тазалық айлығы басталды. Таза Қазақстан мемлекеттік бағдарлама аясында мамандар Қапшағай су қоймасының жағасында демалып жатқандар арасында түсініктеме жүргізді. Ақпараттық парақшалар және қоқыс жинайтын полиэтилен пакеттер таратты. Сондай-ақ жағажай тазалығына мән бермеген демалыс орны басшыларына ескертулер жасалып хаттама толтырылды. 1836 әкімшілік құқық бұзушылық ластау үшін жауапкершілікке тартылды. Сон ішінде тағы да қоса браконьерлікке қарсы 5 қылмыстық іс қозғалды және 68 әкімшілік құқық бұзушылыққа адамдар жауапкершілікке тартылды. Батыс Қазақстанның су айдындары маңында да экологиялық акция өтті. Оған 5000-нан аса адам қатысып, 170-ге жуық арнайы көлік және қосымша шаруа қожалықтардың техникасы жұмылдырылды. Жарты күннің өзінде 263 тонна қоқыс жиналып шығарылды.